Асхы Сайманың иң артық хакастелі үгірі чезеті Марғыда 4 кізі араласты. Муниципальны сенге сығыпалар үшін олар хатық сынықтық ерткенер. Бастағы халық ол заочный Марғ. Анды үгірі чезерінің чейдігілері 9-10-лары палалған. Аны ертіп алғанар ұстарын аймық сұрғылар хостері ертірілген мастер-кластерді көйісткенер. Амды Марғының үзін жойшардығы. Анды үгірішілер постарының шаяшы көңілерін көз берерге керектер. Хакастылы үгірішізі менің көрізімнің білістік болырға керек. Бірдеш үштіс дайларының соны қалбысыға керек. Бұ күнді Асқы Саймандағы школыларды 3000 азыры хакас олған саналшы. Оларының 90% түрен тіліні үгірінші. Итсі пасталы кластырды ол көздім 100% кетігінілші. Хайзы да алырдағы орыс школыларында да хакас тілі уроктары апаралшы. Ол тоғыз шақсы дұрғызып барған Пестердегі екінші школады. Пастағызын сүйтік болған, паларды пасқа хамдалі сіліп үгірет пастам. Ол методика қайдырды болған, анда сүйтік болған. Анан пара-пара қайдың олған садынан палғалыс тұтысығым, еңні пастағызын сөйбіріні палғалыс қады келістірсіғым. Болғаны үгіретші бұс шоғынының кейбірлерін, қонық оңдаларын пілшеткенін көрсеткен. Тектен немес прайзы шоң алына хакас көгінік ерін кейзіп сықанар. Аға қозы бозының сөк родының ар шоқты пірттұрғанар. Сарнир кізі сарнып ішетқан, келбік салар кізі келбіктеніп ішеткен. Марық аралы селарының көгінілерін көдірерге хады тоғын жатқан арықстары базы үгірінжелері келгенер. Ең артық хакас тілі үгірітшіз өтіп республика Маринді Асқы Сайманның үгірітшілері 6 хати шеңісші болып сықанар. Олар тексе Россия сенінде өдек сайықты орынырға тұрсығанар. 2014 жылда тезен бұл марығының сені оламоқ бөзік көдіріп барыпсты. Былтыр 2014 жылда біздің Россия сенінде Кира Евграфовна Сагалакова Асқы Сайманның үгірітшізі ең бөзік балық гран-прин өткелген. Амынды біздің үгірітшілер ағының соны қалбысығыд, аның Республика сенінде ең артық хакас тілі үгірітшізі деп Марғ бұл айының 24-ші күнінде ағбында болар. Сағымзы Марғылар город аймақтарда іркілепшелер. Бұл күнге Асқы Сайма үшін дұрызар кізі адал барды. Ол Асқыстағы лицей-интернаттың үгірітшізі Ирина Едемешева.